Австрия мен Словения шекарасындағы полиция мен босқындардың қақтығысы. Кәсіби актерлер мен ерікті студенттер оңтүстік шекараны тексеруге келген қорғаныс министрі мен ішкі істер министріне арнап осындай қойылым көрсетті. Енді Австрияның Венгрия, Италия және Словениямен шектесетін 12 пунктінде шекарадан өтетін адамдар міндетті түрде тексеріледі. Сондай-ақ елге келетін босқындардың өткізу квотасының тәртібі сақталады. Осыған дейін Австрия басшылығы жақын уақыттарда елдегі Шенген тәртібі уақытша өз күшін жоятынын айтқан болатын. Бізге қол қусырып қарап отыруға болмайды. Әрекет жасау керек. Балқан бағыты бойынша Австрияға келетін босқындардың басты жолы болып есептелетін Шпильфельдте шараларды қолға алуға жет. Бұл көрші елдер үшін ғана емес, бұл бізден пана іздеп келетін адамдардың барлығына қатысты құқықтық базамызды қолдану шарасы болмақ.